Қазақстанның болашағы бірлікте. Осылай деген Түркістан қалалық өзбек этномәдени орталығының мүшелері мен шаһар кәсіпкерлері игі іске ұйытқы болды. Бұл топ мектепке жол акциясы шеңберінде 830 оқушының оқуға қажет жабдықтарын әперді. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға қарайласты. Жаңа оқу жылы түркістандық бүлдіршіндерді қуанышқа бөледі. Жергілікті қалталы азаматтар күні бүгінге дейін 830 балаға көмек қолын созды. Осы акцияға қатысу үшін мектептеріміздегі біз 40 оқушыны шақырттық. 40 оқушыны бүгінгі қазір өздеріңіз себептер болысты. 40 оқушыны киім кешекпен, құрал жабдықтармен толық қамтамасыз ететін болады. Құрметті оқушыларға тілерім, мектептерінде озат оқытуын, болашақта елімізді алға сүйрейтін азамат болады деп тілектесін. Түркістандағы өзбек этномәдени орталық мүшелері де белсенділік танытуда. Олар бұл жолы 200 баланы қуанышқа бөледі. Арнайы мектеп формалары оқу қажеттіліктерімен толық қамтамасыз етті. Игілікті іске жас өрендердің алғысы шексіз. Мен Жамбыл Жабаев мектебінде оқимын. Мектепке жол қайырымдық акциясына рахметімді айтамын. Түркістан көпұлтты қала, мұнда бірлік ұя салған жан жомарттар жоққа қарасуға пейілді. Солардың бірқатары ата-ана қамқорлығынсыз қалған жерлестеріне үй салып беріп қуантты. Таза жер алып, соған үй құрып, сол үйлерге кірісті. Бейілдің өзінде екі семьяға осындай қабылдап, сол отбастарыны сол жаңа үйлерге кіргізді. Бұл деген сөз осы елбасымыздың бүгінгі таңдағы саясатын орындау. Жалпы қала мектеп, қаладағы, шаһардағы 65 мектептің 2-2 оқушыдан 130 оқушыны киіндірдік. Енді Ататүрік мектебінен 55 оқушы, Шарап Ниязов мектебінен 5 оқушы, мынау Изатлаев мектебі бар, одан 5 оқушы киіндірдік. Жалпы негізі 200-ден сәл асты киіндірген балдарымыз. Түркістанда 73 мектеп бар, онда 55 мыңдай оқушы білім алады. Әлеуметтік жағдай көтермей, баласын мектепке дайындай алмағандар үшін айтулы акцияның пайдасы орасан. Олардың үйінде ел болмаса, елдегенің қайдан болады деген қанатты сөз бар. Осындай сіздердің қамқорлықтарыңызды көрген балалар мен бойында отансүйгіштік, патриоттық сезім қалыптасады. Күні кеше ғана Астана қаласының мектебі табыс конференцияға қатысты, сонда мынау елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша құрылған ұлттық комиссияның қорытындысы бар екен. Ұлттық комиссия осы Қазақстан халқы үшін ең басты құндылықтарды, ұлттық құндылықтарды тізбегін шығарды. Оның ішінде 17 позиция бар. Айта кеткен жөн, тарихи мекенде жетім балалар саны 100-ге жуықтайды. Жартылай жетімдер 2000-нан асып жығылса, көп балалы отбасынан шыққандар 10 000. Әлеуметтік аз қамтылғандардың саны 2000 болса, мүмкіндігі шектеулер 1000-ға жуық. Мектепке жол акциясы 42-тің соңына дейін жалғасады. Мәрттік танытып көмектесемін дегендер болса, орайлы сәт. Түркістан қаласынан Перизат Биназарқызы, Нуридин Искаков, Мухан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.